Бірінші түбір өрнекті ықшамдаңыз дейді. Яғни түбір өрнекті ықшамдау екен. Бізде бүкіл тақырыпта түбір өрнекті ықшамдаңыз деген екен. Енді түбір өрнекті ықшамдайық. Енді бізде түбірде берілген екен. Қараңыздар, бізде түбір астында 5 алынған, түбір астында 29 алынған екен. Квадраты. Қосылған түбір астында 6 алынған, түбір астында 29-ның квадраты екен. Енді ықшамдау керек. Ақшамдаңыз деген сөз сонда бірінші жұп түбірлерді түбірден шығарғанда, мысалы A квадрат жұп түбірлер шығарғанда модель ішінде A деп аламыз. Мысалы тақ түбірлер шығарса A куб болса A болып шыға береді екен. Мысалы 4 дәрежелі A 4 болатын болса модель ішінде A болып шығады. Жұп дәрежелі модель аламыз. 5 алынған түбір арасында 29 және 6 алынған түбір арасында 29 модель ішін аламыз. Біріншісі бізде терістан, екіншісі оңтан. Терістан болса алдына минуспен жазылады деген бар. Минус 5 алынған түбір арасында 29. Оны терістан екен қайдан білдім? 5-нің квадраты 25. 29 ол үлкен деген сөз. Квадраттап көрсеңіздер де. Жай өзін салыстыру үшін квадраттаймыз, иә. Қосылған бұл оңсан 6 алынған түбір арасында 29 болып өзі жазылады екен. Енді жақсы анашамыз. Минус 5 қосылған түбір арасында 29. Қосылған 6 алынған түбір арасында 29. Енді екеуі қысқаратын болса, бізде 1 деген ізделінді жауабымыз шығады екен. Үшінші істеміз өрнекті ықшамдаңыз дейді, иә, түбір астын ықшамдау керек екен. Енді қараңыздар, 4 1 алынған 5 дәрежелі 4 алынған 4 дәрежелі 3 қосылған түбір астында 5-нің 4 дәрежесі екен. Енді қараңыздар, біз жұп дәреже болса модель аламыз. Мынандай формуламыз бар. 2 n a-ның 2 n дәрежесі модель ішінде a. Мысалы a квадрат болатын болса модель ішінде a куб болса онда жай a 4 дәреже болса onda model içinde A degenimiz var. Gördünüz mü? Sosyal tuğra model kalamız 1 alıngan tübür arasında 5, alıngan 3 kosluğun tübür arasında 5 eken. 10 san, ters san, 6 10 san boy, 10 min ters ne bulatken? Minus 1 alıngan tübür arasında 5. Bu yerde minus sözünün altında 10 san bulmuş, altında minus bir tura beret, 3 kosluğun tübür arasında 5. Yani jakşı aşamız, minus 1 kosluğun. Minus ve minus kadet, tübür arasında 5 bop edirken, алынған 3, алынған түбір арасында 5. Сонда бізде шығады екен, алынған түбір арасында 5 екеуі қысқарады да, минус 4 деген біздің ізделінде жауабымыз шығады екен. Түсінікті болды ма балалар? 5-ші істеміз. Түбірден құтылуға ықшамдаңыз деген екен. Енді қараңыздар, бізге берілген 3, 1 алынған түбір арасында 5-тің көбі. Қосылған көп түбір арасында 5, алынған түбір арасында 5-тің көбі екен. Біз қараңыздар, түбір астында a квадрат болса не болып жазылады? Модель ішінде a болып жазылады. Көп түбір астында a көп болатын болса, ол a болып жазылады. Не болса, тақ түбірде не болса, сол жазылады. Яғни, бұдан 1 алынған түбір астында 5 көппен көп кетсе, қосылған 5 алынған түбір астында 5 болып жазылады екен. 1 алынған түбір астында 5 қосылған 5 алынған түбір астында 5 болып жазылады да, бұдан 6 алынған 2 түбір астында 5 деген біздің ізделінің жауабы шығады екен. Ya, jazib olayık. Küp dereceli depti, bu küp 27 depti. Qanday derece? Taqpa jupa birinci aytamız. Ya, taq derece. Onda jaza beremiz. Bu bölüngün 3-tün kubu. Yani, bu bölüngün 3 çıkardı boldu. Onun bunun 0-den ulken bolu, 0-den kişi bolu eşqandayğa əsir etpeydi. Bol jawabımız. 12-nji sep. 12-nji sep jup derece mindet türde əsir eder. 4 derece, A'nın 4 derecesi 81. Al bizde A 0'den kişi degen eken. Onda qarayıq. Tübir aslında A 3'ten 4 derecesi. Ya? 81 degen 3'ten 4 derecesi. 4 derece model kalamız A bölüngen 3. A qanday san? 0'den kişi desek qanday san? Teris san. A minus onda minus A bölüngen 3 bolup jazadı. Kelesi. 23-cü hesap. Bölümün era sanattan kutqarıldırıñız deydi. Endi onda jazıp alayıq birinci. 5 dereceli A kvadrat bunun 4 derecesi. Kutlu, Erasanattan kutlu için bölümde tübir bulmak gerek. 5 derecesini alalımız. A kvadrat kan yetpeydi? A küp yetpeydi. B kvadrat B 4 derecesi yetpeydi? B'nin 1 derecesi yetpeydi. 5 bolup için. 5 dereceli A küp B deyip yazalımız. 2 bir tübir arasına kiretin olsa bulay yazıladı. 5 dereceli A'nın 5 derecesi yani B'nin 5 derecesi. Al bu yerde 5 dereceli A küp B. Sonda bu yerden 5 dereceli A küp B bolat da bu yerden A bolup çıkıp ketedi eken. Bizim izdelingen cevabımız çıktı balalar.
24-нче сөзүбүз бөлүмүн ирасаттан кутулдуруңуз дейт. Жазып алайык анда 1 бөлүнгөн 5 дарежелүү a квадрат b квадрат экен. Ирасаттан кутулуушун алым менен бөлүмүн 5 дарежелүү a'нын 3 b'нын 3 көбөйтөм дейм. Себеби экөөн коссоң 5 дареже болуу керек. Энди 5 дарежелүү a куб b куб. Эн жазатын болсак 5 дарежелүү a куб b куб. Энди келесин орундайтын болсак 5 дәрежелі болады. 2 1 1 керсе A'nın 5 дәрежесі және B'nın 5 дәрежесі болады. Содан A мен B шығып кетеді екен. Сонда бізде 5 дәрежелі A куб B куб деген біздің ізденімді жауымыз шығады екен.